Лаура, маған кейде осындай өңілерден келіп түсіп жатқан ақпараттардан кейін, біз осы сақтық шараларын сақтау дейлемей, тым еркінсіп кеткен жоқпыз ба дегенде ой келеді. Сөзіңіздің жаны бар. Мысалы, Қызылорда қаласында да шектеу шаралары күшейтіледі. Аймақ бойынша коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны 500-ден асып кетті. Қалыптасқан жағдайға байланысты эпидемиологиялық ахуал тұрақталғанша, Қамбаш демалыс аумағы мен Жаңақорған шипажайы және жазғы балалар лагерлерінің ашылуы кейінге шегерілді. Сондай-ақ Арал мен Жаңақорған аудандарында тосқауыл бекеттері қалдырылды. Маусым айынан бастап Қызылордада карантиндік талаптарды жеңілдетудің 6-шы кезеңі енгізіліп, бірқатар кәсіп құрылымдар өз қызметін қайта жандандырған болатын, бірақ салалық мамандар тобы жүргізген рейд барысында шектеу шаралары өз деңгейінде сақталмағандығы анықталды. Бұған дейін тек ескерту жасалып, түсіндіру жұмыстары жүргізілген бизнес өкілдеріне енді сақтық ережелеріне салғырт қараған үшін әкімшілік жаза тағайындалады. Денсаулық сақтау министрлігінің 347-ші бұйрығы шықты. Қазір сол микро и малый бизнес дейміз, сол саладағы адамдарды да жұмыс жасап тұрған біз әкімшілік шараға тарта аламыз. Заңдық құқығымыз бар, заңдық негіз бүгінгі күні бар. Сондықтан келеңсіз жағдайларға әкеп соқтырмау мақсатында тұрғындар әлі де өте қатаң барлық ережелерді, біз қойып отырған ережелерді сақтағаны жөн. Және соған мен шақырамын.